Игізгі яқшылық бағы телеқараушылар. Эфирде Қарашай Шеркес телерадио компанияның нұғай бөлігі студияда Фарида Сидахметова. Соңы хабарларды береміз. Озған емада бізім құралымызда Россиядың күні байрамшыланды. Черкес қаласында социал құлықшысының күнін қалбында өрметлеу амаламасы озды. Игон халық ауылында ел сайын язда суман өткір мәселе тұрады. Озған емада бізім қаламызда Россиядың күні байрамшыланды. Оның қалбында республикадың неші бір яшаушыларына сыйлы атлар берділер. Темады Алимат Матакаева бардырады. Қыралымыздың ең манелі байрамларының бірісі Россиядың күні әдеттегінші бізім республикамызда кең белгіленді. Оның қалығында Черкесіктің маданият үйінде юртымыздың неше бір яшаушыларына сыйлы атлар берілділер. Амаламады Қараша Черкес республикасының башысы Рашид Темрезов ашты. Искренне хочу поздравить вас с большим и значимым праздником для каждого жителя нашей Родины с Днем России. Өзінің сөзінде республикамыздың етекшісі бұл байрамбызым өкметіміздің көп өмірлік бірер ерлерді еңіл болмаған тарихлық елін белгілейді аған ақында еске салды. Сөйлігі заманда елді сүйу деген аңлам яңғы манеді ергістеді, деді ол өзінің сөзінде. Бұл байрам бізім халқлардың бірлігі келіктің алдындағы яуаплық ақында білдіреді, деді ол. Республикамыздың түрлі тармақларында намыслы сілеген оның өрленуіне үлкен үлестерін кіргізген ердестерімізге Рашид Темрезов өрметлі атлар сауғалады. Олардың санында Қараша Черкес Республика салдында өрмет үшін орденлерде болдылар. Карачаева Черкесия вступила свой большой период жизни. Бүгін бізім республикамыз үкен яшау елін өткен. Сол елда көп қиынлықлар да, игіліклер де болдылар. Бізім халқылар бары оралықларды сыйман өттілер. Бізім құралымызға кие байрам күнмен жұртымызға өрленуді сағынамын, деді жоғары білімлендіру тармағының ветераны Зоя Хубиева. Сауғаланғандардың ішінде бізім бауырдасымыз Черкестің орта мектебінің оқытушысы Наиля Сатимирова да болды. Оға республиканың ат қазанған оқытушысы деген ат берілді. Әдеттегінше Россияның күнінде бірінші кере паспортларды алу амбаламасы да озды. Республиканың түрлі районларынан келген 12 оқушыға паспортларды Рашид Темрезов ұзатты. Байрам амбаламасы республиканың ершыларынан М6 ансамблінің концертімен бажарылды. Алимат Матакаев, Альбина Ламкова, Олег Молхожев, соңғы хабарлар. Озған емада республикадың орталығында тағы да бір икон амалама озды. Социалық құлықшылардың күні болды. Оның қалбында Ясыл Арал паркында икон амалама атқарылды. Бүгін елғандардың бәрісі де социалық құлықшылардың күнделік үслерінің мәнелігі ақында хабарладылар. Айрым сөзлер социалық службасының ветеранларына қаралтылды. Амаламадың барысында тармақтың құлықшыларына, коллективлеріне Қараша Шеркес Республикадың правительствасының халық иінің атынан сый грамоталар, мүсіреу хатлар ұзатылдылар. Байрамның қалбында елғандардың алдында республикадың яраштушылық коллективлері өнершіліклерін көрсеттілер. Ел сайын язда икон халық ауылында судың икон мәселесі бек өткір тұрады. Бізім алдыда репортажды қараңыз. Икон халық ауылының яшаушылары ел сайын язда яңғырды құдайдың нұрындай сақлайдылар. Не десе яңғырлар ұзақ яумай тұрсалар, ауыл сусыз қалады. Көп елар бойынша ауыл администрациясы депутатлар бұл сұрауды көтеріп ернен қозғағанлар. Ана іс сөлігі дейімді соңына еткерілгені жоқ. Тоқтамыз Ноғай ауылдардың ең иконының бірісі. Су яғарда орналасқан. Ама ел сайын язлықта, язда суман қаты мәселе тұрады. Сөлі ауылда суды ашатан, суды еберетан, суды тазалайтан, водокачка құрылады. Ама соңына дейін құрылғаны жоқ. Ем сосы мәселеді, оны құлыққа шығарғанда бәрі затты мәселеді қойлар еді. Ама еңді икон ауыл сосындай ел сайын сосындай мәселедің алдында тұрғаны бек икон қайғы, не десе су, ол яшау. Ауылдың шетінде құрылған водокачкаға әдемлер икон сенімлікпен қарайдылар.
мәселедің ең өткірлігі су ауылға Хабиз районның Саулай ауылларының үстінен келеді. Елбетте ол тоқтамысқа етпе үлгірмейді. Соның үшін мәселеді тез арада шешу керек деп аушылар ойлайдылар. Ама бізге сақында ашықлап айтқандай біреуді өкінішке табылмады. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбуков, соңғы хабарлар. Сөйлеп болса рекламадың вақты. По 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун» 2.96.58. Категория 0+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-920. Современная онкология активно развивается. Нам становятся доступны новые методы лечения. Однако ключевым фактором успешного лечения по-прежнему остается выявление заболевания на ранних стадиях. Фонд Академии Российского Телевидения объявляет прием работ для участия в 21-м Всероссийском телевизионном конкурсе «ТЭФИ-регион». Условия участия на сайте tefi.ru. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет. Чебоксары. С 13 по 15 июля 9-й Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей, культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Прием работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчета транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчет, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя, или при необходимости другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчета налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчета налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов. Озған ембада Черкес қаладың баспа үйінді Россиядың халқыларының сөйлігі адабиаты художественная публицистика деп аталған икон мәнелі антологиядың презентациясы озды. Толы хабар бізім алдыда репортажды. Художественная публицистика дин антологиясы бұл сырада шығатын кітаплердің 5-шісі болады. Республикада яшайтын мәліметтердің тілдерінде мұнда мақалалар, очерктер, суретлеулер, кеңесулер, ескерулер баспаланғандар. Язушылар, ем журналистер өткір тұратын мәселелерді ашықлайдылар. Тарихтың сыдраларын ақтарадылар, халқларының батырлары ақында жазадылар. Яңғы 5-ші топлама Бек икон ем терем мәнелі болды. Детская литература, поэзия, проза.
художественная публицистика. Это те тома, они такие, такие массивные, но и содержат такое серьезное содержание, которое, я думаю, останется на долгие века, и люди будут с большим интересом читать и, как говорится, для себя брать то полезное, которое попытались наши авторы включить в эти великолепные издания. Топламаға 134 автор 45 миллет адабиятының елшілері боладылар. Көплеген мақалалар бірінші кере орыс тіліне көшіріліп берілгендер. Түрлі милетлердің публицистикасының өткір еммәнелі болғанын бұл кітап ашық көрсетеді, деп белгілейлер сөйлегендер. Каждый раз, когда мы отбирали материалы, каждая редакция также материалы для антологии, мы искали лучшее, мы искали вот то, которое, да, представит народ. В публицистике я отталкивалась, не брала я писателей поэтов, сразу говорю. Я именно хотела взять, показать журналистам, как они видят, как они пишут, да, художественную публицистику. На мой взгляд, получилось очень удачно. День Республики газетінің бас редакторы Евгений Кратов Қарашай-Шеркеш Республиканың 100 жылдығына бағыслап, ерлі жазушылардың асарларынан түзілген антологияда шығарма керек деген мәнелі ойды айтты. Кітапты сауғаға оға кірген авторлар Керим Мұқцы, Асят Жердисова, Аминат Зугова, Георгий Чекалов, Рашид Хатуев, Аминат Семенова, Борис Урусов, Ахмат Ибзеев, Иса Капаев, Мамед Алиханов, Фарида Сидахметова, Мадина Мижева, Убжук Тагапсов, Ирина Туаршева, Люсана Абидокова и Зураб Бемурзов алдылар. Фарида Сидахметова, Али Боташев, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Түнеуінлерді Ноғай кітап үндіргі тағы да бір бек мәнелі құлықпан толып ласын сырылды. Баспадан Светлана Найманова Булгаровадың «Арқалар бірсінлер» деген кітабы дүния көрді. Кітаптың авторымын Алимат Матакаева расты. Бұл мәнелі кітап Қобан Ноғайлардан Ұлы аталық қауғадың қатнасушыларына бағысланған. Оны түзуші Светлана Найманова Булгарова кітапты шығаруға 5 жылын берген. Ноғайдың егіт әдемлері ақында білдірулер үйіп баспалау деген ой Светлана Найманова да көптен үйрегінде бар еді. Қауғадың ветераны Қылышкерей Булгаровтың қызы оға бөтема юық ем аңламлы. Өз туғанлары, олдаслары ақында мүлетке еткеру, икон сауап деген ойман ол құлыққа кірісті. 2014 жылда районный библиотекада директор болып қолғытыдан заманда біз жиып басылады қалғада болғанлардың ақыннан материал Адыхабыске район. Сөйтіп материал жейдіқ, грант алдық и со мінады книга памяти Славы Адыхабыске района деп біз книга шығардық и памятники участникам Великой Отечественной войны Адыхабыского района. Шықты, онадан соң район, яңы район болған, Ногайский район, имен ойландым. А со Ногайский районның ветеранларының тылда құлық еткенлердің ақынан жияйым, материал етейім. Деп, от, ене сонадан басланды материал жиылып. Архивлерден, библиотекалардан, краевой библиотекада баратаным, райвоенкоматтың материалларыман сөйтіп, сон құлықлар басланды. Сосын мәнелі іске аталып, республикалық кітапханасында оның презентациясы өтті. Арбір бас ол көп еллық ізілеу тергеу құлықлардың тамамы. Арбір білдіру ол халқымыздың естелігі, адамлердің, әйелдердің бақтысы, емгерек яралары. Олардың барысында автор үрегінен өткөргін. Кітапта айрым бөлік болып, тыл құлықшылар ақында білдірулерді бар. Тылда болғанлардың ақынан еттік заманда бір списокта неде қалған жоқ. Көплер кеткенлер, Уралға кеткенлер, еркен юрттан көп қысқаяқлар, қызлар, еркен халықтан кеткен болғанлар, еркен халықта Калмыкаева Алиме, мында сордың естеліклерде бар, сол айтады, 30 қыз болып кеттік дейді. Кеткенлер военкоматтан қағып келіп, кеттік дейді. А бірерде де солардың жоқ военкоматта да, сельский советлерде де атлары солардың тұқымлары қалған жоқ.
мобилизовать этлиген экендерне. Сонан себе, со тылда болғандардың ақынан жиылды со газет материалдан. Еркенев тауылынан Хапиштовай Сахан айтады, 17 ясына толғаным дейді, 10 классты құтылдым дейді, ертең суын мобилизоват еттілер Уралға дейді. Олар да көп болып кеткенлер. А біздің ауылдан, Икон халқы ауылынан бек көплер құлық өткенлер Рощада, Пилометчетка бетте, Невинкадан ұзақ болмаған, сон ерде оборонительный укрепление салғанлар. А көплер яслар Донбасқа кеткен болғанлар. Менің қайнатам 5 яс болып кеттік деп, мында сонда несі бар, естелігі. Сол айтады кімлер, кімлер болып кеткен. Тілекеев, Асан, Байсов, Муса, деп сөйт 5 яста айтады. Олардың да жоқ. Бірерді де олардың ақынанда язылыңған жоқ. Сөйті 16 ясына толғанын айым кеткен мен қайнатам. Анда барған заманда со неден газеттен таптым мен сол неді. Свердловская правда деген газетке со қайнатам ақынан язылған бұл екен. Бойы етпейді станокқа. Кішкей отырыш ясап, сон отырыштың үстіне мініп, сөйтіп планды перевыполнят етеді, передовик деп, сөйтіп газетке, Свердловская правда деген газетке ақынан статья шыққан болын. Кітап еті бүліктен түзілген, онда қауғадан қайтпай қалған батырлер, ақында қайтып келген ветераннар, партизанлар, хатлар, районның естеліклері, тыл құлықшылар ақында білдірулерем, қауға елларының картлері, сауғалар, әскершілік қағытлары кіргеннер. Светлана Наймановаға істі бардырмаға еңіл болмады. Көп білдірулер, атлар, тұқымлар, қағытлар манысылеу, яңылысыларды таву, тенлестіру, бөс, икон, яуаплықты, емес беріп құлығы төді талаплады. Құры тұқымы бар болады. Құры біреудің аты. Біреудікі Кумуковтың орнына Кумляков. Асман деген орнына басқа брат жазылынып. Каракаев Нұрали деп еркен халықтан. Осы белгісіз болып, жоқ болып қалған. Оның ақасының аты өтірік жазылған. Әжбек Берович, Әжбек Кирович. Каракаев, Карахаев, Каранахаев. Бір бес ерде, бес түрлі со Каракаев Нұралдың аты. Соның үшін кеш етілінде көп заман кетті. Өтірік жазып болыпты деп мен өзіме сөйтіп неткемен үшін болсын. Үшін жазылсынлар сордың тұқымлары, атлары. Картлері, біреулер картлерін әкелділер, біреулер бір жи, ашеймен білеймен, ақам наградалар бар, қайтып қауға еткен білеймен, деп біреулер сөйтіп әкелділер. Кішкені кейіп әкелген, со затқа да сүйіндім, икон, ару болып жазылынған информация да сүйіндім. Кітапты шығаруда МТЗУ-де Светлана Найманова Булгароваға көплеген адемлер ярдам еттілер. Сондай болып, финанс яқтанды Ноғайдың егіт яслары қолластылар. Олардың арбірісіне тек кітапты түзген Светлана Туыл барды халқ мүсірен білдіреді. Бүгінгі күнгі Қобан Ноғайдан 610 аскерші белгісіз ойылған деп тұрады. Соның үшін де ізлеу тергеу құлықлар енді бардырлақлар. Алды да сосы кітап батырлеріміздің атлары ман олар ақында білдірулер мен енді де толастырлақ. Алимат Матакаева, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Бұл айдың 22-сінде саулай біздің халқымыз ұлы аталық қауға бастанғанлы 80 елықтың қайғылық күнін белгілейді. Еркін Юрт ауылының есілі яшаушысы, сыйлы оқытушы Насыпхан Азизана Даулова қауға оның көз алдында өткені ақында хабарлайды. Бүгінгінде менің есімде 1942 жылда 12 августта немецлердің келіп біздің ауылға қырдан түсіп келе жатқаны көзім алдынан кетпейді. Мен сол заманда тек 7 жасымда едім. Кенемде сол яман адамдардың бізім яуларымыздың креаторғаны көзім алдынан кетпейді. Оның кетпеге амалы жоқ. Неге десең, 1941 жылда қауға басланғандай 5 баласын үйде қалдырып,
менім атам өз еркімен қауаға кеткен. Со күннерде көзім алына келді, елап арқанларымызды алып қырға шығып бара тұрғанымызда немецтер бізге қарсы келе тұрғанын көріп, біз оларды неза текенде аңламадық. 7, 8, 9, 10 ясындағы олар арқанларын алып отынға бара тұрдық қырға. Біз аңладық, ашы неге аңладық десек, олар сауытланған яудың немецлерінің әскершілер екенін біз оны білдік. Неге десең, біз қауға баратанын білетанек кішке болсақта, жүрегіміздің басында қауға еткен атамыз, қауға еткен бізім адамдарымыз жүрек басымызда тұрғандар. Келген немецлер бізім ауылды көп тұрдылар. 1942 жылдың 29-шы январында бізім ауылдан олар қуылдылар. Со үш айдың ішінде олар бізім ауылға етпеген яманлықлары қалмады. Незат еттілер деп сорасаңыз, олар ең алдын адамдарға комендант час салдылар. Комендант сәт салған деген, олар кеш болыр болмас, күн қауыспай тұрып, біз есік алдына шықпаға аманымыз жоғыды. Су жоқ болса сусыз қаламыз, отын жоқ болса отынсыз қалады. Қауаға аталары кеткен балалардың, сондай ашлық, яланғашлық көріп тұрған балалардың амалы шықпаға, үйден шықпаға біреудің де амалы жоғыды. Шықса, әкетіп жоқ етеді адамдарды. Қадай ауылда да біргесек сатқыншы ноғайлар да болғандар. Оларды мен айтпай болмаймын. Олар академияда атларын айтпаймын. Қалған бір-екі коммунистлерді әкетіп немецтер жоқ еттілер. Олар сөйледі менің жүрегім басында тұрадылар. Неге десең, олардың уже яслары келген қартайған коммунистлер еді. Қауға кетпей үйде қалған еділер олар. Оларды әкетіп жоқ еттілер немецтер. Немецтердің бізге етпегені қалмады. Школды яқтылар. Қара көмір етіп ішінде от жағып ішінде школдың бізім школамыздың ішінде атлары тұрдылар. Біргесек ерінде өздері қазан асып ашыдылар. Ауылдың ару үйлерін алып, әйелдері тұрғаны ана бір басқа пештен еді. Немесілер өздері яшап, қанларын ішіп, қолларында болған біргесек өтпөклерін тартып алып, малларын, тауқларын, қазыларын тартып алып еп, сондай азап шектірділер немецлер. Енді үш айға юық тұрдылар немецлер бізім ауылда. Кете атқанда бізім ауылдың сұрт кесегінде Евсеевский хуторының алдында аралықта бек үйкен қауға өтіп кеттілер олар. Олар қуылып кете атырған қызыл әскершілер қуып кете атырлар олар, шығаре атырлар енді ауылдан оларды. Кете атқанларын білселерді, еңілі атқанын білселерді, олар бек үйкен қауға өтіп, со мажада көп адам өлді. Көп адам өлді. Со шаты болып, со қауғадың шаты болып, хутордың ең басында, Безымянная гора деген таудың басында, сөйлі әскершілік қабыр бар. Қабырда ерлі яшаушылар біреуде онда өлген жоқ. Қызыл әскершілер немецлерге ауылға түспегі де, Евсейский хуторға да, бармаға да амал бермей, тек өзлері қырылса да, көплері қырда соғыс болды. Нариман ауылының орта мектептің ноғай тіл ем әдәбиет бойынша оқытушысы Зауырбектің қызы Насыпхан Жумаева яс несіл арасында ноғай тілді кең яйу бойынша номай үлісін кіргізді. Айтпа, оның оқытушылары көплеген саулы россиялық конкурслардың ем олимпиадалардың жеңушілері деп танылады. Көп болмай ол республикалық дәрежелі амаламада ана тіл бойынша ең игі оқытушы деп белгіленген. Оның бірнеше мақалалары ілмі проектілерде баспаланғандар. Оқытушыман Рабиат Кокова расты. Бүгінгі күндерде біздің ноғай балаларымыз тілімізді мұтып, орысша тілді сөйлейтағанын көреміз. Неге десе, саулай телевидениеда да, интернетта да олар орыс тілімен расадылар. Ама бүгіндерде, міне, Достар ТВ шыққан бізді интернет телевидение, ноғай тіліне орыс ертегілер көшіріліп, кітап болып шығадылар. Ярасық болып, балаларға ноғай кітаплер шығады. Сол бек икон мәнелі құлық болады біздің балаларымыз.
тілімізді сақылап, әлді ноғай тілі яшаяқ деген құлықтың үстінде. Мен өзім мектепті бұйыл бірінші класпан құлық етемін. Ем өзімнің бас борышым өтіп, енгі ноғай тіліне оларды үйретіп, оларды ноғай тілін сүйдіру деген мәне мен құлық етемін. Әр дәріске біз түрлі бір сөретлер ясап, әр дәріске бір түрлі аудиозапислер қолланып, интервьюлар алып, бірінші кластан сөйтіп сондық құлық етеміз. Неше жыл болады оқытушы болып істейтініңіз? Әм қайды амалламаларда, қайды конкурсларда қатынастыңыз? Біз естіп, сіз ең игі оқытушы деген атқа тиіслігіңіз? Мен 10 жылдан берлі оқытушы кеспісін сайлап ішлеймін, құлық бардырамын. 2016 жылда республикамызда болатаған еңді егі ана тілден оқытушы деген конкурста қатынасып, бірінші орында алып, Саулай Россиялық мастер-класқа барып, онда да бірінші орынды алғам. Ондан соңғы иыларда министерство национальный политики етеген конкурсларда қатынасып, сауғалы орынларды өзімді оқытушыларымды алып, сонда құлық етеміз. Өзбекистан үкіметінің Бухара қаласында халықлар ара достық фестивалі озғарылды. Байрамда Россиядың атынан ноғай ершісі Жанна Мусаева қатынасты. Амаламады болса, достар телевидениенің жетекшісі Даниял Исакаев жүргізді. Хабарлайды Рабиат Кокова. Бухара аспанның астында яйылған естелік қаласы. Бұрында бұл жерлер ілмідің ем мәдениеттің орталығы деп саналған. Бухарадық философлары, шайделері, астрономлары, математиклері дүнияға белгілі болғанлар. Шаһарда әлігі дейін емірлердің бұрынғы сарайлары сақланылған. Ертеден қалған мешітлер, медреселер қаладың көркі боладылар. Қонақты сыйлау егітліктен артық дейділер өзбекілер. Олардың тойлары, мерекелері, мүлет байрамлары, түрлі игіліклері кең етіп, тоқ көңілмен озады. Сол затқа бізім ноға ерші Жанна Мусаева, Мдослар ТВ-дің етекшісі Даниял Исакаев шат болдылар. Халқларды бірлестіріп, достықты беркітеміз деген халқлар ара фестивальде дүния үзінде яшайтаған түрлі мүлетлер мен байланысларды беркітіп, маданият айқаслар үрленеді. Фестивальде Россия, Әзербайджан, Таджикистан, Қазақстан, Өзбекистан ераулары, сасшылары ортақшылық еттілер. Бізім Жанна Мусаева болса, байрамда 4 ерді заңыратты. Ерма бес мың адем болған икон фестивальді Достар ТВ-дің басшысы Даниял Исакаев жүргізгені оға да, халқымызға да икон сый. Екінші күн қонақларды қонақбайлы қарақалпақ елі еллі елігіп алды. Айтпаға қарақалпақ халқын оғайларға бек юк халқ. Бұ байланыслар елден елға беркіп, халқлар ара татымлықты беркітегіне біз бірде шекленмейміз, дейділер Жанна Мусаева, ем Даниял Исакаев. Рабет Кокова, Мария Наташева, соңғы хабарлар. Бал қараушылар, сонымен білдіру бөлігі өз құлығын бітірді, алдыда сізді күн әлі ақында білдіру сақлайды. Яқшылықпан қалыңыз. Тамыз айының 20-сында Қараша Шеркеш Республикасында күн аралас бұлтлы, ауадың жылуы күндіз 25-28 градус жылы, Черкесікте күн аралас бұлтлы, күндіз 26 градус, кеше 18 градус салқын. Ноғай районында күн аралас бұлтлы, күндіз ауа 28 градусқа дейін жылынақ, кеше 16-18 градус салқын. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвященный столетию Юрия Никулина. 2, 96, 58. Категория 0+.